12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз көрермен, эфирде құтқарушы. Болған оқиғаларды тізбектейміз. Теңіз қауіпсіздік сақталмаған жағдайда қателікті кешірмейді. Осыған орай, шомылу маусымында қауіпсіздік шараларын күшейту мақсатта жұмыстар жасалуда. Ақтау қаласының төтенше жағдайлар басқармасы, Маңғыстау облысының төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары Нұрлыбек Айжаровтың төрағалығымен департаменттің азаматтық қорғаныс басқармасымен бірлесіп, қала аумағында орналасқан демалыс базаларының, жағажайлардың және жазғы балалар лагерлерінің басшыларымен дөңгелек үстел өткізді. Жиынға Ақтау қаласы әкімі аппаратының төтенше жағдайлар шұмылдыру дайындығы және азаматтық қорғаныс бойынша бас инспекторы және жедел құтқару жасағының басшылары қатысты. Кеңес барысында департаменттің азаматтық қорғаныс басқармасының бастығы Рәтбек Кемеберген 2023 жылғы шомылу маусымы кезеңінде шомылуға арналған жағажайлардың қауіпсіздік іс-шараларын ұйымдастыру туралы баяндама оқып, жалпы талаптарды жеткізді. Дөңгелек үстелдің мақсаты бұл демалыс орындарда қала тұрғындары мен қонақтарына шомылу маусымы кезеңінде судағы қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауды барынша халыққа түсіндіру. Құрметті облыс тұрғындары, өрттердің көбі тұрғын үйлерде орын алады. Осындай өрттердің бірі Қарақия ауданында орын алды. Экшн камерамен түсірілімге назар аударайық. Үшінші мамырда сағат 03:59-да Қарақия ауданындағы Құрық ауылында 3-ші шағын ауданындағы 2 қабатты тастан қаланған төбесі ағаш және шифермен жабылған 8 пәтерден тұратын үйдің шатырында қоқыстың жануы орын алды. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Жану ауданы 20 шаршы метр, жалпы ауданы 520 шаршы метрді құрайды. Оқиға орнына 10 қызметкер және 2 бірлік техника жұмылдырылды. Темір тұлпар өрттері де азаяр емес. Бейнеу аудандық төтенше жағдайлар бөлім қызметкерлері жүргізушілерге автокөліктердегі өрт қауіпсіздігін ескертуде. Сонымен қатар, жеңіл автокөліктердегі өрттерді болдырмау үшін жүргізуші барлық қауіпсіздікті алдын алу қажет екенін жеткізеді. Келесі бейне таспаға назар аударайық. Жеңіл автокөліктегі өрттердің басты себептерінің бірі темекі қалдықтарын бекітілген жерге емес, автокөлік ішіне күлін лақтыру болып табылады. Егер автокөлігіңізде газдың иісі байқалатын болса, немесе газ құрылғыларында ақау пайда болатын болса, онда газдың мамандарына жүгінгеніңіз жөн. Автокөлігіңізде өрт шыққан жағдайда автокөлігіңізді дереу тоқтатып, қауіпсіз аймаққа шыққаныңыз жөн. Автокөліктегі өрттердің тағы бір басты себептерінің бірі автокөліктің тоқтың қысқаша тұйықталуынан болып табылады. Егер автокөлігіңізде тоқ қысқаша тұйықталатын болса, онда электрик мамандарға жүгінгеніңіз жөн. Автокөлігіңізде өрт шыққан жағдайда 101 немесе 112 нөміріне хабарласыңыз. Одан кейін өзіңіздің автокөлігіңізде орналасқан өрт сөндіргішті пайдаланыңыз. Автокөлігіңізде орналасқан өрт сөндіргішті әрдайым жарамды күйде сақтаңыз. Содан кейін өрт ошағына мына сақтандыру сақинасын суырып, өрт ошағына бағыттап батырманы басыңыз. Төтенше жағдайлар департаментінде жеке құрам арасында мамыр мерекелері мен жеңіс күні қарсаңында еркін ел ұрпағы атты жалпыұлттық патриоттық диктант өтті. Диктант еліміздің тәуелсіздігі мен егемендігін дәріптеу. Ұлттық құндылықтар мен мұраттарды бойына сіңірген патриоттық рухты тәрбиелеу мақсатта және мемлекеттік тілді білу деңгейлерін анықтау, мемлекеттік тілде сауатты жазу дағдыларын қалыптастыру бағытына бағытталды. Ұлы Отан соғысының жеңіс күніне 78 жыл. 9 мамыр ата-бабаларымыздың батырлығының көзі,
Дәстүр бойынша мереке қарсаңында құтқарушылар салтанатты түрде ант қабылдайды. Ант қабылдау бұл қызметкерлердің отан мен оның халқы алдында қызметтік міндеттерін орындаудағы жауапкершілігі. Іс-шара барысында 12 өрт сөндіруші грамоталармен және медальдармен марапатталды. Ант қабылдағаннан кейін ескерткішке гүл шоқтары қойылып, қызметкерлердің қызметтік борышын орындау кезде қаза тапқандарды 1 минут үнсіздікпен еске алды. Жеңіс күнінің 78 жылдығы қарсаңында департамент ұжымы Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне барып құттықтады. Департамент бастығының орынбасары Нұрлыбек Айжарықов ұжым атынан зор денсаулық, ұзақ ғұмыр тіледі. Ұлы Отан соғысының ардагеріне құрмет көрсету бұл болашақ ұрпақты патриот болуға және ерлік жасауға тәрбиелеу болып табылады. Бүгінгі айтарым осы, келесі аптаға дейін аман, сау болыңыздар.